Армысыз YouTube көрермен. Жантақ өсімдігінің емдік қасиеттері. Жантақ өсімдігінің емдік қасиеттерін халқымыз ерте заманнан-ақ пайдаланып келген. Біздің оңтүстік аймақта өсетін жантақ түйетікен деп те аталады. Оның себебі түйе малының ең сүйіп жейтін шөбі болғандықтан верблюжья ключка деп те атап кеткен. Жантақ шөбінің тамыры да, оның сабағы мен масақтарының да емдік қасиеттері мол. Жантақ өсімдігінің құрамында С витамині, каротин, эфир майлары, гликозидтер, қант, суда еритін органикалық заттар С және К дәрумендері, бояғыш заттар және шайыр кездеседі. Медицина саласында жантақтың жер бетіндегі бөлігі пайдаланылады. Жантақ сабақтарын құрғатып, ұнтақ күйінде дәрілік препараттар жасайды. Жемісі мен тамырынан дәрі-дәрмек өндіреді. Жантақтың іш жүргізетін, несеп айдайтын, тер шығаратын, өт жүргізетін және қабынуға қарсы әсер ететін қасиеттері бар. Жантақ өсімдігінің жапырақтары мен бұтақтарынан жасалған тұнбаны жөтел басатын дәрі ретінде және бүйрекке, қуыққа тас байланғанда да пайдаланады. Жантақтың тамырынан жасалған дәрілер геморрой түйіндерін, дене сыртындағы жарақаттарды емдеу үшін қолданылады. Жантақтың жаңа гүлдеген кезінде гүлін жинап алып суға қайнатып, асқазан, ішек ауруларына қарсы ішеді. Жантақтың тамырын да суға қайнатып, тізе мен буын ауруларына, жүрек соғысы нашарлағанда және тамақ ауруларына да ем ретінде пайдалануға болады. 50 грамм тамыр үгітіндісін 300 грамм қайнап тұрған суға салып, жабық ыдыста 30 минут бұқтырып, сүзіп, ас алдында әр жолы 3 ас қасықтан күніне 3 рет ішу керек. Мұны бүйректе тасқұн байланса, жүрек қызметінің нашарлауынан денеге ісік шықса, ас алдында бір ас қасықтан ішеді. Күніне 3 рет ішу қажет. Жантақтан қайнатпа жасайды. Ол ангина, экземаларды, әйел адамдардың спецификалық ауруларына қарсы және асқазан язвасына да қолданылады. Жантақтың суыққа қарсы, ыстық түсіретін, жөтелді басатын, жараның аузын жиыратын, зәр айдайтын, іш қатуын болдырмайтын қасиеттері де бар екен. Іші қатып ауыратындар жантақтың алдын ала кептіріліп, ұсақталған тамырының 2 шай қасығын 1 стакан қайнаған суға араластырып, 7 минут қайнатады. Қараңғы жерде 30 минуттай тұндырып суытады. Содан соң осы қайнатпаның бәрін аш қарынға бірден ішіп қою керек. Ішті жақсы жүргізеді. Кейін білдік, жатыр мойнының эрозиясы, іріңді отит кезінде жантақ ваннасын қабылдау керек екен. Ол үшін 500 мл қайнаған суға жантақтың 4 ас қасығын салып, оны 2 сағат тұндырып қояды. Содан соң онымен ауырған жеріңізді жуасыз. Дегенмен оны пайдаланбас бұрын емдеуші дәрігерлеріңіздің кеңесін алғандарыңыз дұрыс та болады. Адам ағзасы үшін әсіресе жантақ гүлінен жиналған балдың маңызы зор. Жаңа айтып өткеніміздей, жантақ түйе малының сүйіп жейтін азығы. Түйе тілігінен өндірілетін шұбат пен қымыранның адам өміріндегі ас ретінде қолданылуынан бастап, ағзаның иммунитетін көтеретін, кейбір жеңіл науқастардың бойға дарымауына септігі мол екендігін өмір тәжірибесі көрсетіп жүр. Сондай-ақ адам бойындағы күш қуатын арттырып отыратындығы ерте заманда-ақ белгілі болған. Жантақ өсімдігін ұсақ малдарды сүйіп жейді. Себебі олар жемдеген малдан бетер қонды болып, еті өте дәмді болады. Сондықтан ауылдық жерлердің тұрғындары мал азығы үшін көбісі жантақ өсімдігінен гүлдеп, дән байлаған кезде орып, малға қыстық азық үшін жинап алады. Жантақ туралы ел аузындағы аңыз. Сонау ерте заманда Қатыгез хан өмір сүріпті. Сол Қатыгез хан қарауындағы барлық халықты жинап, мынадай бұйрық береді. Елдегі барлық 60-дан асқан қариялардың көзін жою керек. Бұл бұйрық тыныш жатқан халықты дүрліктіреді. Өзінің туған баласы, не оның туған туысы бұл бұйрыққа мойынсұнбасқа лажы қалмай орындауға тиіс болады. Қаншама уақыт өтсе де бұл дәстүрге айналады. Жазықсыз 60-қа келген қариялар туған туыстарымен, бала-шағасымен қоштасып, дүниеден оза береді. Бұл Қатыгез ханның бұйрығы болатын. Мұндай Қатыгез баланы әкеге жау ретінде көрсетті. Бұл күні кезегі келген жігітті үйінде тұра алмай жатқан әкесін арқасына салып арқалап жолда келе жатты. Жігіттің сілесі қатып, шаршап, демалуға бір тастың жанына тоқтап, арқасындағы арқалап келе жатқан әкесі салынған сандықты жерге қояды. Бұл кезде сандық ішінде жатқан әкесі бар даусымен қарқылдап күледі. Түкке түсінбеген баласы: «Қымбатты әкешім, өлімге бара жатып, мұнша шаттанып күлгенің не?» деп сұрайды. Әкесі сонда:
ұлым менің, сенімен қоштасар күн де санаулы қалды. Әрі қорқынышты, әрі аянышты. Сонда да айтайын, халқымызда әкеңе не істесең, алдыңнан сол келеді деген нақыл сөз бекер айтылмаған екен. Сол сөздің шындық екеніне енді көзім жетті. Мен де кезінде әкемді сен сияқты өлімге арқалап келе жатып, осы сен отырған тасқа демалып едім. Соның айнымай өз басыма келгеніне күлдім дейді. Халқымыз не деген данышпан еді. Сол кезде баласы: әке, сенің айтқан сөздеріңе қарап, осы қасірет менің де басыма келеріне көзім жетті. Сондықтан сізге Құдайдың өзі ажал жібергенше жан баласы көрмейтін жерге сақтайын. Соған рұқсат етесіз бе деп сұрайды. Баласының жүрек жарды сөзін қимай, әкесі үнсіз келісімін береді. Түн қараңғысында үйіне қайтып келіп, жер асты үңгір қазып, әкесін сонда жасырады. Сол жылдары елге жау шауып, ел әбден күйзеледі. Ақыл айтып, сабырға шақырар қариялар болмаған соң, ел тоз-тоз болып бөлініп көше бастайды. Көшіп жатқан елге қосылып, әкесін сандыққа алып, бала да үй ішінен көшкен керуенге қосылады. Көшіп келе жатқан керуен ұзақ жүріп шөлейт жерге кез болады. Айналада құрғақшылық, ішерге су жоқ, ел қырылуға айналады. Баласы әкесіне бар хабар айтып, әкесін құлақтандырып отырған. Суға шыдамай, мал да, адам да қырыла бастайды. Баласы шыдай алмай, әкесінен ақыл сұрайды. Әкесі мән-жайды түсінген соң баласына: елдің бәрін тоқтатып, сабырға шақыр, су табылады деп айт дейді. Сонда баласы әкесінің сөзін дегбірлері қашқан елге жеткізеді. Халық көштерін тоқтатып, сол жерге аялдауға келісіп, жас баланың ақылын тыңдайды. Бала әкесінің айтуымен екі өгізді босатып жібереді де, олардан көз алмай қадағалап тұрады. Қос өгіз жұлынған бойдан бір топ тікеннің түбін аяқтарымен шаңғытып теуіп, өкіріп жібереді. Сол кезде бала өгіздердің көрсеткен жерінен құдық қазу керектігін айтады. Халық сеніңкіремей тұрса да, баланың айтқан орындауға келісіп, құдық қазады. Тікеннің тамырын қолай қазған олар көп кешікпей жер асты суына жетеді. Қарияның берген ақылының арқасында жұрт аман-есен қалады. Сол жерге көштерін тоқтатып қоныстанады. Тікен тамырын бойлай қазған құдықтан су шығып, халық апаттан аман қалады. Халықтың қырылудан аман қалуына бала әкесінің ақылы себепші болғандығын жұртқа паш етеді. Бұл сөз патшаға да жетеді. Сол оқиғадан кейін патша жарлығын өзгертіп, жасы 60-дан асқан қарттарды өлім жазасына кесетін жарлығын өзгертіпті. Содан бері бұл тікенді халық жансақ, жан сақтау деп атап кетіпті. Ал қазіргі кезде бұл тікен жантақ деп аталып жүр. Жантақ өсімдігінің қасиеттері табиғат сыйы. Оны орынды пайдалану біздің міндетіміз. Осы ақпарат сіздерге пайдалы болды деген үміттемін. Пайдалы болған болса, каналға тіркеліп, видеоға лайк басып, өз ойыңызды комментарийға жаза кетіңіз. Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол іздейік.